Жыл қорытындысы бойынша еліміздің экономикалық өсімі 1%-ға жетуі мүмкін. Бұл туралы бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Үкімет мүшелерінің мәліметінше қаңтар-қараша айларының аралығында жалпы ішкі өнім 0,8%-ға өскен. Бұл көрсеткіш бойынша Ресей, Беларусь сынды одақтас мемлекеттермен көшілік ергелеміз. Бұл жағдайға өндіріс, қызмет көрсету, инфрақұрылым, кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы салаларын кешенді дамыту бағдарламалары оң ықпал етуде. Соның әсерінен шетелдіктердің Қазақстанға деген қызығушылығы да арта түсті. 11 айдың қорытындысы бойынша экономикалық салаларға тартылған инвестиция едәуір ұлғайып отыр. 11 айдың қорытындысы бойынша ішкі жалпы ішкі өнімнің өсімі 0,8%-ді құрап отыр. Бүткіл резервтерді қазір қосып, әкімдермен, өңірлермен сөйлесіп отырмыз, компания басшыларымен хабарласып отырмыз. Жалпы жылды 1%-дық өсіммен аяқтау мүмкіндігіміз бар. Осыған барлығымыз күш жігерімізді салуымыз қажет.